бүгінгі таңда май ауданындағы 5 дүкен тұрақтандыру қорымен бірлесіп әлеуметтік тауарларды арзандатылған бағамен сатуда бұл тәжірибе ауданда бірнеше жылдан бері қолға алынып жыл сайын жергілікті кәсіпкерлер халықты өніммен қамтамасыз етіп қана қоймай қормен ынтымақтасуға ниет білдіруде Толғырақ тілшіміз тарқатсын май жұмыртқа нан күнделікті сатып алынатын өнімдер болып табылады павлодар тұрақтандыру қоры қол жетімділікті арттыру және халықты ең қажетті тауарлармен қамтамасыз ету мақсатында облыстағы сауда нүктелерімен шарттар жасасып өз аумағында тұрғындарға қажетті заттардың барлығын сатып ала алатын әлеуметтік бұрыш ұйымдастыруды ұсынып отыр 2021 жылы май ауданында осындай бес серіктес дүкен болса биыл олардың саны өсіргісі келеді мы работаем со стабилизационным фондом уже несколько лет біз тұрақтандыру қорымен бірнеше жылдан бері жұмыс істеп келеміз біз қолайлы бағаларды сақтауға тырысамыз өйткені бұл бағаларды біле адамдар бізге келеді бағаны жақсы ұстауға тырысамыз тұрақты бағадан бөлек басқа да өнімдеріміз бар әрине халыққа арзан болсын деп өзіміз әкеліп алуға тырысамыз и стараемся сами привозить доставать тұрақтандыру қорының серіктесі болу үшін дүкенде қосымша құжаттардың болуы қажет емес тұрақтандыру қоры берген тауар көлеміне қарай кез келген кәсіпкер өтініш бере алады также мы с 21 -го года сондай ақ екі жылдан бастап кусаинова васкольский бірінші сортты ұннан нанды 95 бес теңгеден жеткізіп жатырмыз және шынымен бұл нанды біздің кәсіпкерлер халыққа тоқсан теңгеден сатуда не азық түлік тауарларының өңірлік тұрақтандыру қоры агро азық түлік нарығына реттеушілер әсер ету және өңірлердең азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында құрылған азық түлік тауарларының жедел қоры құдайберген бердімұрат александр Логин, алексей Мехедов ертіс ақпарат май ауданынан